Жоқ, ей, не болды? Бұл жігіт ал, тіпті, құдай ау, тіпті масқара ғой мынау. Тіпті совсем, тіпті телевизор ішіне кіріп айтқым келеді: «Ей, қанша, ей, сен анауды пайдалансайшы, алмастау», — деп кетті. Ужас, мына қалай оқимын енді? Ой. Жұмысқа келдік, ағайын, жұмысқа, Паула. Мынаны қалай оқимын енді мен? Жанар съемкадан келді, мен жұмыстан кеттім. Дымын қой, дымын қоймады ана бейшараның. Ой, масқара. Ал енді оқып біраздан кейін. Әйтеуір нан мен сүтін алса да, әйтеуір бүйтіп тек осы. Білерім қайда екен. Бір сумкадан қырғын зат шықты уже. Жоқ, қырғын болғанда. 10 минут болды. Мә, мынаны. Не ол? Кел, басың ауырып жатса, мынаны жеп. Колдунның тағы бір Әкел. Қай жерің ауырып? Дуалайтын кемпірлер сияқты мына, қарашы. Әкел. Қай жаққа жағасың? Қай жерің ауырып Мына. отыр? Мынау аша ма? Давай, давай. Так. Да. Басың ауырып отыр ма? Иә, басым да ауырып отыр. Қай жері? Басым ауырып отыр. Мына екі шеке. Эльмира, кел, саған да жасаймыз. Берке. Кел, Эльмира, саған операция жасаймыз. Екі не? Все. На мозг сделай трепанацию. Может, тогда нормальным станешь. Кетші, бар. Успокоилась, дура. Заткнись. Басың ауырып отыр ма? Мынаған жете ме екен мына бетіне, мына кішкентай бутылкадағы не? Ей, ей, шашым өсіп, мынау рахаттанып қалды. Это Жете ме? Массаж тебе. Мына бетіне жете ме екен, не? Албасты, на себя посмотри. Ты вообще уже в дверь не влазишь. Заткнись. Екі шетіне. Қайрат, Кетті. Құдай тілеуін берсін, оқып бітірейінші. А, Құдай мақұл. сені маған қайдан ғана алып келді бүгін, а? Тәж Махал етемін деп тұр ғой ана бала. Кетті. Ұят болды мынау вообще. Тартшы ананы. Кетті. Немене түсіріп отырсың ғой? Тш. Сен ән айтқанды көрсейін едім. Мынау ше, ашылып қалды арты. Тіпті бір күндік демалыстар да. Қайрат, бір күні қайтарамын осыны ғой, бір күні қайтарамын ба? Не болды мынау? Тәппақ дейді бұны, қара. Кеттік, жинал. Өшірші андағыны, өшірші. А, мақұл. Ал, кеттік.